Жолдардың сапасын жақсарту, білім, медициналық мекемелерді жөндеу, халықты жұмыспен қамту. Осакаров ауданы тұрғындарын алаңдатқан мәселелерді шешу үшін бірнеше миллиард теңге қаражат қажет. Облыс әкімімен кездесуде аудан халқы мәдениет үйлерін көркейтіп, қазандықтарды жөндеп, орталықтандырылған ауыз сумен қамтуды сұрады. Осакаров аумағында жақын арада қандай түйткілді жайлар шешілмек, және болашақтағы жоспарлар қандай, тілшілер қатады. Облыс әкім аудан тұрғындармен кездесуде осыған дейін Осакаров ауданына келгенін, ауданын тыныс-тіршілігімен танысып, бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап, ахуалды бағдарлағанын мәлім етті. Аудан ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасына белсенді қатысушы екенін де атап өтті. Яки осы бағдарлама аясында Осакаров ауданына қарасты Озерная, Батпақты және Садовая ауылдарындағы мәдениет үйлері күрделі жөндеуден өтті. Ақбұлақ ауылындағы мектепті жаңарту жұмыстары қолға алынған. Есіл, Сарыөзек, Ошағанды ауылдарының кентішілік жолдары жөнделіпті. Биылғы жылы Осакаров ауданы бойынша өтетін автокөлік жолын жөндеуге қаражат бөлінген. Басымдықтардың бірі инфрақұрылымды дамыту және келесі жылыту маусымына дайындық жасау. Ауыл тұрғындарын сапалы және тұрақты сумен қамтамасыз ету үшін Озерное, Ералы және Пионерское ауылдарындағы су құбыры желілерін қайта жаңартуды аяқтауға қаражат бөлінді. Республикалық бюджет қаражаты есебінен Николаевка ауылында су құбыры желілерінің жаңа құрылысы басталады. Ұлттық қордан Сенокосный, Садовый және Трудовой ауылдарында су құбыры желілерін салуға қаражат бөлінді. Билік 2025 жыл соңына дейін елді мекендерді 100%-ға толықтай сапалы ауыз сумен қамтамасыз етуді көздеп отыр. Су мәселесі шешілгенмен Молодежный кентін жылытуға қатысты өткен жылыту маусымында шағымдар көп болған. Осы ретте Ермағанбет Бөлекбаев аудан әкіміне қазандықты жақсы көмірмен қамтамасыз етуді тапсырды. Молодежный кентіндегі жылу желілерінде проблемалық учаскелерге жөндеу жүргізу керек. Средства выделены. Дополнительно, если есть необходимость, тогда давайте, заявляйтесь, мы должны это обеспечить. Әкім айтпағынан кейін Осакаров ауданының тұрғындары көкейтесті сауалдарын жолдады. Сарыөзек пен Мирный ауылының тұрғындары жолдың сын көтермес жағдайда екенін айтып, жолды жөндеуге көмектесуді сұрады. Бізде Қарағанды-Павлодар трассасында жалғыз асфальт жол шығады. Оның жағдайы өте ауыр. Ол жолға үнемі тас төселеді, бірақ одан жолдың жағдайы жақсармайды. Осыған байланысты бізге автобус та келмейді. Жолды жөндеуге көмектесуіңізді сұраймыз. Ел біз Сарыөзектің ішінде 100 миллионға ішкі жолдардың бәрін жөндеу жұмыстарын жасаймыз. Не Павлодар Қызылорда трассының ортасында, не мен Сарыөзектің екі ортасында 18 километр бізде. Сол 18 километрге бізде тоже смета жобалық құжаттар уже дайын. 1 миллиард ақша керек. Сол құрайта жөндеуге сол бойынша біз смета уже управление жол басқармасына заявка бердік. Өйткені бізде осындай өзіміз бюджетте қаражат жоқ. Енді тоже облыстан сұраймыз. Бұл ретте облыс басшысы аудан өзі бюджетке ақша табу керектігін, ауданда өндірісті дамытып, салық бағытындағы түсімді ауданның бюджетке деген кірісін ұлғайту қажеттігін қадап айтты. Сондықтан әкімдер бұл бағыттағы жұмыстарға екпін салуы тиіс. Кездесу барысында Осакаров тұрғындары білім және медицина нысандарын жөндеу бағытында жұмыспен қамту мәселелері төңірегіндегі де сауалдарын жолдады. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаев барлық мәселелер орынды, оларды кезең-кезеңмен шешетін боламыз деді. Жалпы халық сұранысына сай аудан қажеттілігіне кетер қаражат шамамен 8 миллиард теңге межесінде деп ойланып қалғанын айтып, әзілін жеткізді. Кездесу соңында өңір басшысы азаматтарды жеке қабылдады. Бақыт Күлматуова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5-ші арна.